Ассалому алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қауіпті көрші. Гоголь көшесінің тұрғындары ескі сөйлеу қабілетінен айырылған көршілерінен үш айдан бері қорлық көріп келе жатқандықтарын айтады. Жыры бітпеген бесоба. Жыл бұрын жермен жексен болған бесоба тұрғын үй кешенінің кей тұрғындары жаңа баспанаға әлі күнге дейін қол жеткізе алар емес. Сән әлемінен тән саудасына. Қарағандыда модельдік агенттік басшысы адам саудалады деген айыппен қамауға алынды. Қаламыздағы Гоголь көшесінің тұрғындары көршімізден қорлық көріп жатырмыз деп наразылық білдіріп жатыр. Сөздерінше, есту сөйлеу қабілетінен айырылған әйел күн көрсетпей тіпті адамдарды суық қарумен қорқытады екен. Шайдан бері құзырлы мекемелердің табалдырығын тоздырып жүрген халық жан айқайымызға құлақ асатын жан жоқ дейді. Көршілеріне әңгір таяқ ойнатып жүрген Татьяна Смирнова көп қабатты үйде 25 жылдан бері өмір сүріп келеді. Есту және сөйлеу қабілетінен айырылған мүгедекті еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін күзетуге мәжбүр. Сөздерінше халықтың құтын қашырған әйел таң сәріден қара кешке дейін ішімдік ішіп көршілерін пышақпен қорқытады екен. Ал күні кеше ғана жасы 80-ге жеткен қарияның үйіне баса көктеп кіріп, онсыз да мүгедектің басын жарып кеткен. Я упала. И она начала меня бить. Ішімдік ішкен, үйімнің есігін бұзып кірді. Қолында таяғы бар, себепсіз ұра бастады. Көршілер естіп, көмекке жүгіріп келді. Ал түнде ұйқыдан айрылған халық бұл оқиғаның осымен үшінші рет қайталанып жатқанын айтады. Көпшілік Татьяна Смирнованың психологиялық ауытқушылығы барына сенімді. Бірақ жақыны да жоқ мүгедек әйел еш жерге тіркеуге де қойылмаған. Тұрғындар шағымдарға құлақ асатын жан жоқ деп қапаланат есесіне полиция бөліміне жазған бірнеше арыздары іс түссіз жоғалат сөздерінше. Кеше участковый мына кісіге айтты. Күйеулеріңіз бар ғой, неменеге қорқасыздар деді. Оның сұндық сонда. Сонда біз күйеуіміз, а күйеуіміз оны ұрса, ол судимый дело получается, да? Қазір бұл оқиғаны тәртіп сақшылары назар қалды. Полиция қызметкерлері халық тастаған бірнеше арыздарын тергеп бастағандарын айтады. Гоголь көшесі тұрғындарының полицияға шағымы қазіргі таңда қаралу үстінде. Қорытындысы бойынша біз сіздерге кейін хабарлаймыз. Бірақ халық әйелді пәтерінен қуып немесе психиатриялық ауруханаға жатқызуды талап етеді. Өз өмірлері үшін алаңдаған тұрғындар ол үшін жоғары жаққа да хат жазуға дайынбыз дейді. Рамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Төрт түлікке бай Қарқаралыдағы ауыл шаруашылығы мамандары даярланатын колледжге Асылбек Дүйсебаев барды. Студенттердің білім сапасымен танысып, оқу ордасының ұстаздарымен тілдесті. Іссапар барысында облыс әкімінің бірінші орынбасары шаруа қожалықтарын аралап, аймақтағы атқарылып жатқан жұмыстарға бағасын берді. Үш малғора, 300 тонна астық сақтаушы қойма. Бұл 21 адам жұмыс жасайтын берік шаруа қожалығы. Қожалықтың 12 мың гектар жер аумағы бар. Мұнда төрт түліктен бөлік үй құстары да өсіріледі. Арнайы техникалары да жоқ емес. Білікті мамандарды қаладан шақыртқан. Соның арқасында жылқы санын 650-ге жеткізіпті. Алдағы уақытта 12 отбасы Қарқаралының қақ ортасында салынған мына көп қабатты үйге қоныстанбақ. Ғимараттың сыртқы жөндеу жұмыстары аяқталып, тек іштегі қабырғаның сылаулары қалыпты. Қолданысқа 90 айында беру жоспарланып отыр. Табиғатты қорғау технигі, орманшы, агроном, малдәрігері, аспазшы, нағыз ауыл шаруашылығына қажетті маманның барлығы дәл осы Қарқаралдағы Мыңжасар Әдекенов атындағы білім ордасынан түлейді. Колледжде 50-ге тарта ұстаз, 300-ден астам болашақ агрария мамандарын даярлауда. Қазіргі уақытта мына жерде біздің директорларымыз бастаған, негізі 31-ші жылы бастаған Қорбаев деген кісі
Облыстың экономикасын жақсартуға үлес қосып келген Қарқаралдағы маңызды мекемелерден соң Асылбек Дүйсебаев аймақтағы шенділердің қатысуымен жиын өткізді. Онда өңірдегі бюджет қаржысының қайда жұмсалғандығы тексерілді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданына іссапармен барған облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев су тасқынынан кейін жаңа үйлеріне қоныстанған отбасылардың жағдайында назардан тыс қалдырмады. Мұнда көктемгі апаттың зардабы біртінде ұмытыла бастаған. Топан судың алғашқы қарқынынан Қарқаралының 5-1-дей ауылы зардап шеккен болатын. 288 әулет бір күнде жиған тергеннен қағылып, аңырап қалған еді. Ал 30 баспана түбегейлі қирап, қайта тұрғызуға бюджеттен 200 миллионға жуық қаржы бөлінді. Құрылыс жұмыстарына 6 мердігер компания жұмылдырылды. Айналасы 3 айдың ішінде 4 құбыласы түгелденген тұрғындар жылы әрі ыңғайлы шаңырақтарына мейман болып келген облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевты қуана қарсы алды. Алғыс айтып, қиын қыстау кезінде көрсеткен көмектеріне ризашылықтарын білдірді. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет 3 просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоратив. Дивные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілермен. Галвин. А-классындағы телеселік жүйесі. Узақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандыдағы бес обалықтардың көбі әлі баспанасы жүр. Су жаңа үйлері санаулы секундтарда жермен жексен болған халық қазір патерді өз ақшаларына жалдап тұрады. Өйткені шенеуніктер орналастырған Майғұдық ықшамауданындағы үйлерінің жағдайы сын көтермейді. 2012 жылдың сәуір айы сапасыз жүргізілген құрылыстың кесірінен үлескерлердің қаражатына салынған 5 қабатты бір үйдің күлі көкке шыққан кезі. Нөмірі 7-ші үйдің 4-1-дей кіреберісі құлап, қасындағы бірнеше үйге зардабын тигізген еді. 2015 жыл жап жаңа үйлерінде 2 жыл өмір сүріп үлгерген халықтың көбі әлі үйсіз жүр. Күлталқан шыққан үйдің орнына шапағат тұрғын үй кешенін салған биліктегілер бес обалықтардың 200-ден астамын ғана қоныстандырып үлгерді. Оның өзі тұрғындар шапағатынан көрі суық қабырғасы қақырай бастаған жаңа пәтерлердің зардабын тартып келеді. Ал өзгелері осыдан 3 жыл бұрын берілген уақытша құжатсыз баспаналарды әлі паналауға мәжбүр. Жолдасынан айырылған соң Қарағандыға көшіп келген Амангелді Тоқымбекова бес обаның құрылысына 80 мың ақш доллар бергенін айтады. Бірақ су жаңа үйде 2 жыл өмір сүріп үлгеріпті. Құлаған 5 қабатты үйдің қасындағы элиталы үйлерде апатты деп танылып, комиссияның шешімімен сүрілген болатын. Кесірінен заттары буылы түйеулі тұрған зейнеткер 3 жылдан бері өз ақшасына пәтер жалдап келеді. Мен өз ақшам төлеп үкіметтен іштен сұрап отырған. Өз маңдай термен тапқан ақшама алған үйімді. Маған уақытында, керек кезімде, мен өлгеннен қайтым. Неге үкіметке бермесіне? Алатқамінерлер алғашқы айтқан сөздерінен таймай отыр. Айтуларынша өзге үйсіз жүрген бес обалықтар құрылысқа ақша табылған соң ғана баспаналы болады. Жұмыс қаражат жоқтығынан тоқтап тұр. Сондықтан қалған үйлердің құрылысы келесі жылы басталады деген үміттеміз. Амангелді Тоқымбековаға үй кезегі келгенде беріледі. Қабырғасы 2006 жылы қалана бастаған бес оба тұрғын үй кешені 3 жылдан кейін қолданысқа беріліп, көп ұзамай жермен жексен болған еді. Опырылып құлаған бес оба тұрғын үй кешенінің халқы енді үкіметтен ғана үміт күтеді. Өйткені қала басшысына 8 рет барған бес обалықтар қабылдауына кіре алмай кері қайттық дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жергілікті тұрғындардың жемқорлыққа байланысты сауатын ашуға жет. Қалалық мәслихат депутаттары әріптестерімен қоғам қайраткерлерінің қатысуымен қоғамдық кеңес отырысында соңғы 10 айдың қорытындысын шығарды. Атқарылған істер мен жоспарлардың келіп түскен шағымдардың орындалысын баяндады. Тек биылғы жылдың өзінде ғана кеңес мүшелерінің атына 900-ден астам өтініш келіп түскен. Олардың басым бөлігі жер қатынастарына байланысты дейді мамандар. Елбасымыз жемқорлыққа қарсы күрес жекенің емес жалпыға ортақ секенін жиі қайталайды. 2008 жылы Қарағанды қаласының партиялық филиалында қоғамдық кеңес құрылған болатын. Оның құрамында әртүрлі салаларда үлкен іс тәжірибелері бар қаламыздың белсенді тұрғындары мен мәслихат депутаттары тартылған. Аталмыш қоғамдық кеңестің басымдылықтарының бірі мемлекетпен қарапайым халық арасында кері байланыс құруды қамтамасыз ету болып табылады. Нақты айтар болсақ, бүкіл ел болып жемқорлыққа қарсы іс-шаралар кешенін жақсарту, сондай-ақ мемлекеттік қызмет көрсету сапасының артуына да жағдай жасау. Бір сөзбен айтқанда, бұл қоғамдық құрылым антикоррупция саясатының маңызды мәселелерін талқылауға арналған қаладағы бірден бір орын. Кеңсе жұмысы бірнеше бағыттар бойынша жүргізіледі. Мемлекеттік және құқық қорғау органдарында жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттердің тиімділігін арттыру, оларды туындататын себеп-салдарлар мен жағдайларды жою, жемқорлықтан күрес құқықтық базасын жетілдіру, коммерциялық ұйымдар мен мемлекеттік басқарма басшыларынан, жетекшілерінен, жекелеген азаматтардан келіп түскен өтініштер, арыз-талаптарда жазылған жемқорлық фактілерін меңгеру, талдау тексеру, қоғамда жемқорлыққа қарсы иммунитетті қалыптастыру, жемқорлықтан күрес барысында азаматтық қоғам құрылымдарымен өзара тығыз байланыста болу. Осы уақыт ішінде қоғамдық кеңестің қатысушылары түрлі семинарлар ұйымдастырып, алдағы 10 жылдыққа арналған жемқорлыққа қарсы жоспарлармен бөлісіп, басқа да бағдарламалық құжаттармен таныстырды. Монополистердің қоғам алдындағы ашықтығы, жариялылығы, халыққа есеп беру кезінде олармен тіл табысу туралы тақырыптарға түрлі дөңгелек үстелдер ұйымдастырылды. Оның ішінде инвестициялық бағдарламалардың жүзеге асуы мен тариф бағасының көтерілуі секілді маңызды сұрақтар да бар. Төтенше жағдайлар қызметкерлерімен де кездесулер ұйымдастырылды. Студенттермен бірлесе отырып, таза сессия және жемқорлықсыз білім атты акциялар өткізілді. Мемлекеттік тиімді басқару туралы сауалдарда мемлекеттік сатып алулардың және мемлекеттік қызметтердің сапасын қамтамасыз ету мен олардың ашықтығы қарастырылды. Аталған барлық отырыс қорытындылары бойынша кеңес мүшелері өз ұсыныстарын қызығушылық танытқан ұйымдарға жолдады. Ал қоғамдық қабылдауда болған жеке тұлғалардың немесе қарапайым азаматтардың сауалдарына сол жерде жауап берілді, немесе тиісті құрылымдарға жөнелтілді. Жалақы, зейнетақы қоры мен алимент мәселелері бойынша 5 адамға көмек көрсетілді. 7 адамға азаматтардың заңды қызығушылықтары мен құқық қорғау саласындағы басқа да мәселелер бойынша жәрдем берілді. Барлық келіп түскен өтініштер түгелдей дерлік қарастырылды. Ешқайсысы да ұмыт қалған жоқ және өтініштерге жазбаша түрде жауаптар берілді. Кеңес мүшелері соңғы уақытта азаматтардың жемқорлыққа қарсы жазған арыз шағымдарының азайғанын айтады. Алайда мамандардың пікірінше кеңес жұмысының бұдан әрі қарайғы жандануы үшін кей жерлерде қосымша функциялар атқарылуға жеткейді. Бұл жергілікті тұрғындарға кеңес жұмысын түсіндіріп қана қоймай, жемқорлық фактілерін тіркеп, жауапқа тартуды үлкен үлес қоспақ. Дегенмен де жемқорлыққа қарсы құқықтық механизм мен партиялық бақылау институтын бекіту заңдастырылуы мүмкін. Одан басқа да қоғамдық кеңес мүшелеріне материалдық техникалық база мен білікті тұрақты сарапшы мамандар қажет. Толықтай алғанда, жиын қорытындысында жемқорлықпен күрес бағдарламасының негізгі іс-шарасы ұсынылған мүмкіндіктер шеңберінде орындалып жатыр, дейді кеңеске қатысушылар. Меруерт Балгиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 90 миллион теңгені құрайтын қаржы қарағандылықтарға қосымша құн салығымен қайтарылды. Бұл электр энергиясының тарифін қайта есептеу кезінде туындаған айырмашылық. Жыл басында жергілікті тұрғындардың төлем түбіртіктеріне жарықтың 1 киловатт үшін 14 теңгеден астам баға тағайындалса, заңды тұлғалар үшін бұл көрсеткіш 22 теңгені құраған болатын. Азаматтардан келіп түскен арыз шағымдар негізінде табиғи монополияларды реттеу агенттігі бағаны негізсіз көтеруге тыйым салған. Алайда сотқа дейін жеткен іс барысында тарифтің қарағандылықтар үшін қолжетімді бағасы бекітіліп, қайтадан есептелінді. Бүгінгі таңда жеке тұлғалар үшін электр энергиясының құны қосымша құн салығынсыз 8 теңге 32 тиынды құраса, заңды тұлғалар үшін жарықты тұтыну бір айдың ішінде 750 киловаттан асса, сағатына 17 теңге 03 тиын. Ал бұл көрсеткішке жетпесе 19 теңге 89 тиын болып отыр. Бүгінгі күнге дейін Қарағанды жылу ізбит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қала тұрғындарына артық төленген 90 миллион ақшаны кері қайтарып берді. Оның ішінде 10 миллионнан астамы жеке тұлғаларға, 80 миллионға жуығы заңды тұлғаларға берілді. Бұл көрсеткіштердің барлығында тұрғындар тек 42 айында көрді. Біз бұны көрсеттік. Бұның барлығын түбіртектен анық түрде қайта есептелгенін көруге болады. Міне, мына бағанада қайта есептелінген баға анық жазылған.
Қарағандыда модельдік агенттік басшысы адам содалады деген айыппен қамауға алынды. 21 жастағы азаматша сән әлемін армандаған қыздарды құрығына түсіріп, жезөкшелікке итермелеген. Қаламыздағы модельдік агенттік басшысы 15 жастан 26 жас аралығындағы қыздарды шетелі асырып, сексуалдық әрекет жасауға мәжбүрлеген, ал бас тартқандарға қоқан-лоқы көрсету арқылы күштеп көндірген. Бүгінгі таңда Жеңгетайды тәртіп сақшылары қолға түсірді. Құқық қорғау қызметкерлерінің дерегіне сүйенер болсақ, аталмыш агентствоның 17 қызы бүгінде Араб әмірлігі, Бахрейн мен басқа да өңірлерге жіберіп үлгерілген. Азаматшадан жәбір көрген 4 азамат қазіргі уақытта ішкі істер органдарына арыз түсірді. Сондай-ақ полицияның мәліметінше қазіргі уақытта одан жәбір көрген 17 адам бар екені анықталып отыр. Азаптан қорыққан қыздар үй ішіне Қазақстанның қалаларына фотобайқауларға барамыз деген жалған айтып кетіп отырған, ал жол ақысы мен тамағына агентство басшысы қаражат бөлген. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, бұл өңірімізде 9000 ағаш егіліп, 5 ірі акция ұйымдастырылды. Облыстың әр аймағындағы қала ауылдарда жалпы аумағы 400 гектар саябақ, демалыс орындары мен су қоймалар тазартылды. Бұл игі істердің бәрі студенттік құрылыс және жасыл ел жасақтарының тікелей қатысуымен атқарылды. Еңбек маусымының салтанатты жабылу рәсімінен тілшіміз баяндасын. Студент второго курса Саранского гуманитарного технического колледжа. Жаз бой ағаш түптеп асфальт сылаған Тамерлан Қожабаевтың еңбегі бүгін еленді. Ол ең үздік сарбаз номинациясын жеңіп алды. Саран гуманитарлық техникалық колледждің студенті дәл осы жұмыстарға араласуымның арқасында табиғатқа жанашырлықты түсіндім дейді. Ну, мне понравилось, если честно. Маған өте ұнады, ағаш ектік. Саябақты қоқыстан тазарттық. Еккен ағаштарымыздың гүлденуін күттік. Қаламыздың көркеюіне үлес қосқан маризамын. Жасыл ел жасақтарының қатарына биыл облыстан 2100 студент атсалысқан. Олардың күшімен біраз жұмыстар атқарылған. 400 гектар жерді қоқыстан тазартып, 9000 тал отырғызыпты. Сонымен қатар облыс бойынша 5 ірі акция ұйымдастырған. Құрылыс отрядтары бұл мың сарбас еңбек етті, онда негізі жаңағыдай тұрғын үй құрылыс шаруашылықтары немесе тағы да құрылыс бойынша еңбек етті. Ал жасыл ел жаңағы аумақтарды көгалдандыру, қалалардың парк, саябақ, демалыс орындарын көгалдандырумен айналысты. Жасыл елдіктермен қатар осы жылы студенттік құрылыс отрядтары да қарқынды күштерін көрсеткен. Мыңға тарта жас азамат жұмыспен қамтылып, құрылыс сарбаздары тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңарту бағдарламасына өз үлестерін қосқан. Бүгін олардың үздіктері 10 номинация бойынша марапатталды. Үздік жұмыс беруші, үздік жасыл ел студенттік құрылыс сарбазы, үздік командир, үздік штаб сияқты номинациялар бойынша. Еңбек маусымының басты мақсаты жастарды уақытша жұмыспен қамту және бос уақытын тиімді өткізуге бағытталған. Сондықтан да жастарды тарту мақсатында сыйлықтары да қомақты. Көзге түскендеріне ұялы телефон, фотоаппарат, планшет табысталды. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 3-ші қараша бүкіл әлемдік көлік апатынан қаза тапқандарды еске алу күні. Еліміздің жол бойында жылына 2500 адам мерт болып, 26000-нан астамы жарақаттанады екен. Жол қозғалысы қауіпсіздігін сақтау акциясы шеңберінде Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері бүгін қан тапсырды. Полиция мамандарының сауапты ісі көпшілікке үлгі болуы тиіс. Былтыр 30-ға жуық ішкі істер қызметкерлері қан тапсырса, биыл 100-ден астам полицей акцияға қатысуға өтініш білдірген. Ішкі істер департаментінің өкілдері әуелі денсаулық сараптамасын жасатып қан тапсыруда. Дархан Досымбек айдауыл қызмет ротасында қызмет атқарады. Донорлықты жылдағы әдетіне айналдырған. Әрбір өзіне дұрыс па? Мысалы, біреуге қан керек болады, операция керек болады. Соны көмектескен дұрыс деп ойлаймын мен. Өз міндетім. Жылына бір-екі рет келемін үйде. Әр қалай болады? Қалай келемін? Полиция қызметкерлері тікелей жол апатының басы қасында болатындықтан аталмыш мәселеге бейжай қарамайды. 2015 жылы облыста 800-дей жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Онда 144 адам көз жұмып, мыңға тарта жан жарақаттанған. Дәстүрлі шара 5 жылдан бері жалғасып келеді. Біз өткізген акция көпшілікке қозғау салса дейді шараны ұйымдастырушылар. Сознание общественности. Көпшіліктің таным түсінігіне осы акция арқылы қозғау сала алсақ дұрыс болар еді. Жүргізушілер көлікте отырғанда адам тағдырына жауапты екенін түсінсе, көлік апатына ұрынбай тұрып алдын алуға тырысса деп ойлаймын. Донорлыққа келіскендерге жұмыста бір күн демалыс беріледі. Сонымен қатар қан тапсырушыларға күш жинау үшін дастарханда жайылған. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ағымдағы жылдың соңғы 9 айында еліміз бойынша кәмелетке толмағандарға қатысты жыныстық қылмыс саны 12%-ға артқан. Зорлық-зомбылыққа ұшырағандардың 69%-ы аз қамтылған отбасылардан шыққан. Бүгін қаламыздағы нөмірі 3-ші гимназияда Қазбек би ауданы прокурорларының қатысуымен жасөспірімдер арасындағы суицид пен тиіспеушілікке қарсы қылмыстардың алдын алу бойынша оқушылармен кездесу өтті. Шара барысында қылмыстық қорғаушылар қаламыздағы жастар арасындағы суицидтің орын алуы жайында баяндама жасады. Прокурорлардың сөзінше кәмелетке толмағандар арасында жыныстық зорлық көргендердің басым көпшілігі 16 жасқа толмағандар болған. Олардың айтуынша мұндай жағдайлар көбіне көп жаз уақытында тіркелген. Яғни сол кезде балалар мұғалімдер мен ата-аналардың қарауынсыз қалады. Сол себепті мұндай жантүгершілік оқиғалар орын алған. Кездесу барысында мамандар соңғы 2 жылда жасөспірімдер арасында өз-өзіне қол жұмса оқиғаларының да екесе артқанын айтты. Статистикалық ақпараттар уәкілетті органдардың бұл қылмыстың алдын алу бойынша жұмыстардың аз атқарылатынынан хабар береді. Суицидтің орын алуына ата-аналармен жанжалдасу, оқудағы қиындықтар, жауапсыз махаббат сияқты жағдайлар әсер етеді. Ал қаламыздың білім бөлімі қылмыстық жағдайды болдырмау үшін нақты үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп келеміз дейді. Олардың сөзінше барлық оқу ордаларында психологиялық қызмет көрсетіліп келеді. Тіпті оқушылар көп білім орындарында екі психолог маманнан жұмыс жасайтын көрінеді. Балалар арасындағы суицидтік жағдайдың алдын алу мақсатында көптеген іс-шаралар өткізу жоспарланған. Қала бойынша барлығы 78 білім мекемесі болса, штат бойынша 126 психолог маман жұмыс жасайды. Олар оқушыларға тиісті кеңестер айтады. Жиын қорытындысы бойынша мемлекеттік және жергілікті басқарушы органдарға тиісті міндеттер жүктелді. Денсаулық сақтау мекемелеріне суицид бойынша ескерту жұмыстарын жасауға, ал білім бөліміне кәмелет жасына толмағандардың психикалық қалпына әсер ететін жауыздық пен зорлықтан насихаттайтын сайттарды бақылаудан өткізу тапсырылды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.